Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақнұр Шамбыл. Бүгінгі видеода сіздерге дәруменге толы, денсаулыққа пайдасы мол витамин салат дайындайтын боламыз. Егер де сіз менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркелу батырмасын басыңыз және қоңыраушаны басып, жаңадан шыққан видеолармен танысып отырыңыз. Алдымен осылай қайнатылған және де сырты ашылған қызылшаларымызды майдалап, төрт бұрышты етіп турап шығамыз. Барлығын турап болғаннан кейін өзімізге ыңғайлы ыдысымызға саламыз. Және де қабығынан ажыратылған алмаларымызды да осылай төрт бұрышты етіп турап шығамыз. Барлығын қызылшамыздың үстіне салып шығамыз. Тазартылып жуылған мейізімізді қосамыз. Консервіленген жүгерімізді қосамыз. Және де осындай майонездің көмегіменен салаттарымызды араластырып шығамыз. Майонез ғана емес, оның орнына йогурт та қосуға болады. Өте жылдам дайындалады. Дәруменге мол, денсаулыққа пайдалы салаттарды менімен бірге жасаңыздар. Сіздермен болған Ақнұр Шамбыл. Егер де менің видеом сізге пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.